Нұрсұлтан іргесіндегі алапат өртті сөндіру жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Қызыл жалынның қатты болған сонша Талдыкөл маңындағы 6,5 гектар жерде жанып жатқан құрғақ қамысты сөндіру үшін төтеншеліктер тікұшақ алдыртқан. Желде тілсіз жауды ауыздықтауға кедергі келтіріп жатыр. Елорда аспанын көк түтін басқан. Отты сөндіру үшін 122 маман, 30 техника әкелініпті. Алайда өрт әлі толық өшкен жоқ. Әйтсе де мамандар тілсіз жаудан қалаға және қала іргесіндегі жасыл белдеуге ешқандай қауіп төндіріп тұрған жоқ дейді. Сондай құстар да жануарлар да зардап шекпепті. Сложность, как вы замечаете, ветер сегодня. Желдің тоқтаусыз соғуы біраз қиындыға келді. Бірде қалаға қарай соқса, енді бірде жасыл белдеуге қарай соғып бағытын өзгертіп отыр. Қатты желдің кесірінен өрт толық өшпей бықсып жатыр. Жеке құрам тынымсыз жұмыс істеп жатыр.